Ақкелін атанбаған арулардың тағы бірі Кәмшат Жолдыбаева. Әнші әлі біреудің етегінен ұстауға асықпайды. Есесіне ол сәнгерлердің бірде-бір көрсетілімін қалт жібермейтіндер қатарында. Ал біз білетін жұлдыздар киім үшін қанша қаражат жұмсап жүр. Сәлден кейін анықтайтын боламыз. Қазақстандық футболшыларды рухтандырудың тың тәсіл табылғандай. Бұл жолы спортшылардың жасыл алаңда атой салуына өнерпаздар қауымы да үлес қоспақ. 81 карат деп аталатын музыкалық ұжым отандық аяқ доп шеберлеріне арнап әнұран жазған. 85 карат кәсіби музыканттардан құрылған лайф бэнд. Тек жанды дауыста өнер көрсететін ұжымның жетекшісі Алмаз Ақылбеков. Әнші жігіт таяуда ғана футбол атты су жаңа бейнебаянның тұсауын кесті. Тың туынды 2018 жылы Ресейде өтетін әлем кубогіне орай таспаланыпты. Бір стадионда бір болып көрдім билетпен шақырған кезде. Сонда қоятындар тойдың әндерін бірдеңелерін қойып қояды да, ештеңе ешқандай бір ұран шақыратын өлең жоқ. Сол себептен осы футбол туралы түсірейінші деп осы сондай ой келді. Сол мақсатпен біз түсірдік. Және стадионда қанша адам бар, ол қанша тыңдармандар болады. Тез таралудың бір жолы. Алғашқыда бұл бейнебаянға тек Қайрат командасының ойыншыларын түсіру көзделген. Алайда уақыт өте жаңа видеоның басты кейіпкерлері ретінде әуесқой футболшылар таңдалыпты. Кәдімгі өзіміздің қарапайым балалар бар ғой, көшеде ойнайтын, жақсы ойнап жүрген. Солардың бәрін басын жинадым да. Орысы бар, қазағы бар, басқа ұлты да бар. Барлығын жинадым да, солай трекинговый стилде клип түсірдік. Алмаздың айтуынша бұл трек әнұранға лайықты. Сөзі де, әні де бәрі келісімді, ырғағы да. Егер де болып жатса, неге кезіпеске? Әнұран болу керек, мен сол себептен жаздым ғой оны. 85 карат тобы рухты әндерді дүниеге келуде енді тоқталмақ емес. Ұжымның келесі клипінде Геннадий Головкиннің шаршы алаңдағы шеберлігі суреттелмек.